Людмила Гавришканың үйі тасқын суға төтеп бер алмады, кейін оны жөндеуге келмейді деп таңды. Сол уақытта тұрғын жаңа баспананы Қонайдан таңдаған. Қазір ол шешіміне өкінбейді. Ол өзінің ескі үйінде 22 жыл тұрған. Қазір сол кездерді есіне алып отырады. Біздің үйде иттеріміз де бар еді, оларды құтқарып қалдық. Барлық заттарды жинастырып қойған болатынбыз. Жиһазды жоғары көтерді, кір машинаны да жоғары қойдық, бірақ су деңгейі жоғары болды. Кір жуатын машинам да су астында қалып еді, бірақ оны қайта дұрыстап алдық. Пәтер қожайыны ас бөлмесіндегі жабдығын осы жерге көшіріп әкелген, өткені қатты зақым келмеген. Оның сөзінше, кілт алған кезде пәтер ішінде тоналдық болған. Людмила Гавришка бұл жердің аумағы үлкенірек 80 шаршы метр, алдыңғысында үйіне бәрі 56 болғанын атап өтті. Бөлмелер үлкен әрі жарық. Қазір баспана салып берген мердігер ұдайы байланыста. Мен өзімнің бұрынғы үйімді сағынып тұрам. Өмірімнің көп уақыт сол жақта өтті ғой. Мына үй жаңа, жайлы. Су басқан ауданнан 14 тұрғын келіп отырмыз. Барлығына бәрі ұнайды. Араласып тұрамыз, барып тұрамыз. Сондай-ақ әйел бұл маңайда жарты сағат сайын автобус жүретінін айтады. Яғни қалаға барып қайту қиын емес. Жалпы Қостанайдағы су тасқынынан кейін техникалық сараптама қорытындысы бойынша 110 үй қауіпті деп танылды. Олардың барлығы өзен жағалауында Тобыл өзенінің бойында орналасқан. Оларды бұзу қазірдің өзінде басталып кетті. Ол жерде саябақ алаңы пайда болу керек. Виктор Ваташка, Аслан Биахмет, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы.